Ассалаумалейкум. Басланган күн мүбәрек болсын. Ассалаумалейкум. Бүгінгі күнді жақсы ниет һәм тілеклер менен күтіп алып отырған заманасылар. Жақсы ниет ярым дәулет деген гап бекарға айтылмаған. Демек солай екен, бүгінгі күн сіз күткен күндердің бірі болсын деп көрсетуімізді бастаймыз. Жаңа жылда жаңа іслер, жаңа жобалар дүзгенімізде әлбетте жыл жумағына әтібар қаратамыз. Инновация дәуірі, технология әсірі деп аталған бүгінгі күнде әр бір тарауда бірге іслесулер, тәжірибе алмасулар әмелге асырылмақта. Әсіресе өнерменшілікте де бұл бағдарда бір қанша жұмыстар әмелге асырылмақта. Әтібар қарататын болсақ, бір қанша іспілемелер, инвесторлар, өнерментлер біздің елімізде бірге іслесулер бойынша бір қанша жұмыстар алып барды. Сұлар қатарында айтып өтуіміз керек, ата-бабаларымыздан бізге мирас болып келген киіз басу, онан бүгінгі күні заманауи ұсылда пайдалану, қол өнері шиқарында өнімлер істеп шығару бойынша 2019 жылы біздің елімізде сапарда болған монголиялы өнерментлер менен бірге өзлеріміздің өнерментлеріміздің де алып барған жұмысларын айтып өткіміз келеді. Осы мазмұнда таярланған сюжетке нәубетті берсек. Мархамат. Халқымыз әзелден өнерлі болған. Сондықтан да халық ауызекі дүретпелерінде, шығармаларда, ертеклерде әйне өнердің ахметі, өнер үйрену хақында көплеген пікірлер айтылған. Сондай өнерлер бар, олар атадан балаға өтіп, өнерменшілікті рауажландырып келген. Шаруашылыққа бейім халық болғанлықтан киіз басу өнері әулеттен әулетқа өтіп, бүгінгі күнге дейін жетіп келген. Заман өзгеріп, техника рауажланған, қазіргі дәуірде өнерменшілікті рауажландыру, киіз басуды жаңа технологияларда іслеу бойынша бір қанша жұмыслар алып барылмақта. Гүлнар апам, неке бір өнермеклер хақында, бір өнерменшілікті рауажландыру хақында көп пікірлер айтылады. Мысалы, өнермеклерге талап күшлі, өнермеклерге имканиятлар күшлі деп. Бірақ біз өнермеклердің қандай да бір жаңалықты күтеміз да, өнерментлерден бір жаңа жойбарлар үстінде іслеуді, миллилікті бір заманауилікте, бүгінгі бір ауыл қожалығы, шаруашылықты рауажландыру деп айтамыз. Ал сол бағдарда да біз өнермеклерді ұшыратқымыз келеді. Бүгін әне бұл бағдарда Қарақалпақ өнермеклері неменен бәнд, қандай бір жаңалық кіргізіп атырыпты бүгінгі бір жаңа технология, жаңа әсір дәуірінде. Енді жаңа дұрыс айтып кеттіңіз, Қарақалпақстанда шаруашылық бар. Енді көп уақыттан бері біздер соранып жүрбедік, сол шаруашылықтан шығып атырған өнімлерді біздердің өнерменшілер қолына алып, соны бір үлкен бағдар қылып, сол бағдарда әрқилы мақсулатлар шығарып, өздерінің дараматларын, өзінің жасау имканиятларын күшейту үшін сол жүмменен істейтұғын бағдарды біздерге еледе көбірек үйреніп, заманға сай затларды істеп, сол затлардың арқасында өнерменшілікте және бір бағдарды күшейту, ЮНЕСКО сол бағдарда біздердің сұрауларымызға көбірек ітібар берді. Міне соның нәтижесінде біздерге Монголиядан специалист әкеліп, тазадан бүгінгі күні басқа жақларға кереклі затларды, қандай затлар істенетін екенін, қандай затларға адамлар ітібары күшлі екенін, не затты базарға шығаруға болатын екенін, соларды көрсетіп, тазадан бір көп ойларды пайда болуына бір үлесін қостырды. Шоманайшы Алтынай апа Наубетовамыз бар. Одан кейін Байрам Наубетов деген жігіт. Олар қазір жүннен тапчіклер,
етікілер шығарып атырыпты, озатларды басқа адамлар, сырттың адамлары қызығуменен көріп алып атырыпты бүгінгі күнде. Олардың үйренген затларына да бұл ЮНЕСКО-ның қарым-қатынасы бар. Біраз жерлерге сыртларға апарып, затларды көрсетіп, оларды басқа киізбенен істейтін адамлармен таныстырғызып, олар қандай жұмыс істеп атырғанын көрсетіп, олар енді бүгінгі күнде сондай нәтижеге жетті. Оған біздер жүдә қуанышлымыз, өзіміздің Қарақалпақстаннан сондай затлар шығып атырғанына. Енді бүгінгі семинардың арқасында олар және қосымша өзлерінің тазадан затлар істеп шығарды. Алдында кім байрам тақиялар істеп атыр беді жүннен. Енді міне бүгінгі уақытлары міне қосымша және қалпақларды үйренді. Міне мынандай заманауи затларды істеді. Жүнменен ішпекті де екеуін бірге қостырғыз шарфлардан таярлауды үйрендік. Алдымыздағы уақытта өзіміздің базарымыз және қосымша бір мақсулатларға көбейетін шығар жүннен істелген. Осындай жұмыслардың бірі ЮНЕСКО-ның өнерменшілікті рауажландыру орайы Монголия ілім һәм технология университеті профессоры өнермент Бацайхан Тейен Ойдов қатнасуында семинар, тренинг һәм шеберлік сабақлары болып өткен еді. Жергілікті қой һәм Монголиядан алып келінген қой жүллерінен пайдаланған халда әрқилы шарф, қалпақ, аяқ киімдер, тағыншақлар іслеу сырларын өнерментлеріміз қонтпенен үйренді. Аналарымыз киіз істейтін еді, кішкентай кездерімізде соларға нақыс істеп жүретін еді. Яғни мен өзім анамды шапшы деп айтатын еді. Көбінесе ол нақыс істеп жүретін еді. Сол уақытта мен қызығып жүретін едім. Бірақ енді көп жылдар өтті ондан бері. Мінеге біздер үлкен адам болдық. Мінеге заман өзгеріп баратырыпты. Біздерде осы жүнлер, кейінгі уақытлар қой жүнлері сондай бір керексіз ахуалға түсіп қалды. Яғни ол қой жүді онша пайдаланбайтын болды. Енді мінеке кеше біздер сондай Монголиядан келген мастеріміз біздерге сондай киіз жүннен жұмыс істеу жолдарын үйретті. Яғни жүнді тек киіз деп есапламай, бұны бір кездеме есабында, материал есабында қабілетің. Бұндан түрлі затлар істеп шығарылады деп біздерге сондай үйретті. Соның ішінде мінеке мен бұрыннан бас киімге жүді қызығатын едім. Енді жүннен болмаса да қозылардан, әрқилы қаракөл терілерінен мен малақайлар істеп шығаратын едім бұрыннаным қосымша. Сөйтіп жүргенде бұл бізге бір түрткі болды. Мінекей бұл жерде біздер бас киім істеп шығару жолынан үйрендік. Сонымен аяқ киім істеп шығару, яғни түрлі мысалға мына шарфлар істеп шығаруды біздерге сонда үйретті. Һәм сонда келген һәмме өнерменділер. Оның ішінде жастарымыз бар, жас үлкендеріміз, жас кішілеріміз бар. Сондай қызығып барлығымыз біргелікте жұмыс істеп үйрендік. Енді бұны тек үйреніп қалмастан, енді маған бір түрткі болып отыр. Өзім Тақтакөпір районынан қызыман. Сондан дәрі осы мастер-класты үйреніп бола сала мен үйбетке звонить еттім. Телефон арқылы ал сіздерге бір жұмысты үйреніп жатырмын. Сіздер қарап отырмын. Сіздер бетте шаруашылық район, сіздер бетте сондай қой жүнлері көп. Соларды жинаң, һәм соның бірге істейік деп, соларға мен бір түрткі беріп жатырмын қазіргі уақытта. Енді мінекей бұндағы ең мақсатымыз мына жұмыс орнымен тәмелдеу. Бұл сувенир істеу тоқтап қалынбайды, ол һәмме уақыт істеліне беретін зат, бірақ мынаны мен халыққа үйреткім келіп жатыр. Өнерді үйрен де жирен. Өнерментлерімізден жас әулетларымыз өнердің сырларын үйреніп, ата-бабаларымыздан кетірген бұл өнерді елде рауажландыру тек арғы вазифаларымыздың бірі болып есептеледі. Көрсетуіміз давам етеді. 14 январ Отан қорғаушылары күні алдынан студиямызға меймандар мұрат еткенбіз. Олар менен таныстырып өтемін. Республика рухилық һәм ағарту орайы Қарақалпақстан бөлімі басшылығы Қуанышбай Юсупов, Арқабат әскери округінен аға лейтенанты Тимиров Сухраб. Ассалам алейкум, қош келдіңіздер. Ассалам алейкум, қош келдіңіз. Бүгінгі күнде мемлекетіміз бойлап ватан сүйушілік айлығы кең түрде белгіленбекте. Біз социалдық тармақтарда күзетіп жатырмыз. Бұл айлық шеңберінде сол районларда һәм Нөкіс қаласында көптеген ләжлар әмелге асырылмақта. Осы айлықтың ахметі хақында сәубетімізді басласақ. Ассаламу алейкум. Хақиқаттан міне бүгінгі күнде 15 декабрден 15 январ аралығында арнаулы, хүрметлі президентіміздің арнаулы қарары текарында бұл
жұмыслар әмелге асырылуы белгіленген. Міне отан сүйушілік айлығы мінекей бірінші нәубетте бұл барлық қораларда, алыс ауылларда, әрбір махаллелерде, сонымен бірге міне арнаулы қанегелестірілген со әскери орынларда, сондай-ақ мінекей барлық мекеме карханаларда өткерілуі режелестірілген. Міне бұл отан сүйушілік айлығының мақсат вазипасы біріншіден міне Өзбекстанда жасаушы әрбір бұқараның қалбінде отанға деген мұхаббат сезімін ояту. Бүгінгі күнде мінекей жастарымыздың арасында со ватанпарвар жастарды көбейту, мінекей со жастарымыздың бір ватанпарварлығын көбейту арқалы олардың бір ана отанға деген бір мехр мұхаббатын ояту. Мінекей бұл қарарда көп нәрсе белгіленген. Соның ішінде мінекей біздің жазушы шайырларымыз үшін, композиторларымыз үшін үлкен бір вазипалар қойылған, кино дөретушілері үшін көп вазипалар қойылған. Мінекей жаңадан жаңа со ватанпарварлықты жырлаушы қосықларды шығару, һәм олар арасында таңлаулар өткеру, қала берді міне со ватанпарварлыққа шақырушы темадағы киноларды со жастар арасында, ахалы арасында көрсетіп, халқымыз арасында көрсетіп, со еле де со ватанның тымсалын халқымыздың қалбінде кең орналастыру. Міне әрбір инсан ватан сүйушілік түйғысы болу керек әрбір инсанның қалбінде. Жасап батырмыз, оқып білім алып батырмыз, перзент тәрбиелеп батырмыз. Демек, бұл ватанды сүйу, ватанды қорғау біздің Өзбекстанда жасаушы әрбір бұқараның міндетті вазипаларынан есептелінеді. Міне біз тек қана білімлендіру мекемелерінде, ямаса бір әскери округлерде өткізіп қоймастан, мекеме карханаларға шекем кіріп барып, жазушы шайырларды, алымларды біргелікте алып барып, сондай-ақ мінекей Нөкіс қаласында жайласқан әскери гарнизоннан арнаулы офицерлерімізбенен барып, біріншіден президентіміздің пәрманының мақсат вазипасын ашып беру, һәм ватан сүйуге оларды шақыруға бағдарлағамыз жұмысларымызды. Сұрап, сіз бенен сәубетімізді давам еттірсек, милли армиямызға жаңа реформалар қабылданбақта, солар хақында кеңірек айтып өтсеңіз. Bizda o'zi qurolli kuchlar tizimimizda juda katta o'zgarishlar ketyapti. Shu munosabatdan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Oliy bosh qo'mondonimiz hurmatli Shavkat Mirziyoyevning qarorlariga asosan O'zbekiston Respublikasida qurolli kuchlarda muntazam ixcham harakatchan armiya barpo etildi. Shu munosabatda 5 ta harakatchan, tez va aniq bajaruvchi harbiy qismlar barpo etildi. Bu harbiy qismlar tubdan takomillashtirilib, ular berilgan vazifalarni aniq va tez bajara olish qudratiga ega bo'ldi va qaytadan rekonstruksiya qilinib, harbiy xizmatchilarimiz va muddatli harbiy xizmatchilarimizga outsourcing tizimlari barpo etildi va harbiy xizmatchilarning oilalari va harbiy xizmatchining turmush sharoitlari tubdan takomillashtirib o'zgartirishlar keldi. Harbiy xizmatchilarimizga uy-joylar berilmoqda va harbiy xizmatchilar oilalariga oliy o'quv yurtlariga kirish uchun kvotalar tashkillashtirib berilmoqda. Qurolli kuchlar tizimida harbiy texnikalar va harbiy qurol-yaroqlar zamon texnikasi, zamon talablari darajasiga javob berayotgan zamon texnikalaridan tubdan takomillashtirildi. Jumladan harbiy qismlarda muddatli harbiy xizmatchilar kursant harbiy unvonlariga almashtirildi. Mine vatan suyuşluğu aylığı şеңберінде өткеріп жатқан ләжлар хақында мағлұматлар алдық. Және бір үлкен жаңалық болды. Жақында үзліксіз мәнәуи тәрбие концепциясы қабыл етілді. Бұл концепцияда, егер ітібар беріп оқитын болсақ, перзент тәрбиясы хақында айтылғанда, яғни әлбетте ватан сүйушілік бұл тәлім тәрбиядан басыланады. Солай емес пе? Енді хақиқатында да міне бүгінгі глобалласу дәуірі жастар тәрбиясына айрықша әтібар беру керек екенлігін көрсетіп отырды да. Себебі бұл үзліксіз мәнәуи тәрбия концепциясы кеше декабрь айында қабыл етілді. Бұл концепцияны қабыл етуден мақсат мінекей біріншіден хүрметлі президентіміздің май айындағы
ruhiy ағартушылық тарауын рауажландыру, бұл тарауды және де қолдап қуатлау хақындағы 4307 санлы қарары шыққан еді. Сол қарардың ішіндегі бір вазифаларда келтіріледі. Сол жастар тәрбиясы бүгінгі күннің ең бір ахметлі мәселесіне айланғанлығы. Жоғарыдағы айтып кеткендей, бүгін глобалласу дәуірі, себебі әрқилы адамзаттың санасына тәсір ететін әрқилы әрекетлер бар, қауіплер бар. Мінекей осы қауіплерден біз жастарымызды сақлауымыз керек. Жастарымызды осы қауіп қатерлерден асырауымыз керек. Мақсат не? Мақсат міне өсіп баратқан балаларымызды, жастарымызды отанға садық етіп тәрбиелеу. Ертең себебі миллеттің келешегі бұл тәрбияға байланыслы, тілімізге байланыслы. Мінекей сондан келіп шығып қарайтын болсақ, жастар тәрбиясы бүгін тек Қарақалпақстанда емес, тек Өзбекстанда емес, бүткіл бұл планетаның бір глобал проблемасына айланды. Міне біздің Өзбекстанда бірақ барлық мемлекеттерге қарағанда жастар тәрбиясына айрықша әтібар қаратылады. Себебі біздерде milli qadriyatlarımız var, milli mentalitetimiz var, urf adet dasturlarımız var. Neki su bunun bari tikargı bilim menen birgelikte uyğunlaştırılgan halda alıp barıluu kerek. Tarbiya maqsadida o'zi Quvonch akam yoshlar o'rtasida juda ko'p fikrlar bildirib o'tdi. Biz qurolli kuchlar tizimida ham o'sha tarbiyani tubdan takomillashtirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni hurmatli Shavkat Mirziyoyevning konsepsiyasi chiqdi. Bu 2018-yil 4-avgustda o'sha 38-98li tarbiya mafkuraviy ishlarining tubdan qurolli kuchlarda takomillashtirish maqsadida bosqichli amalga oshirildi. Bu bosqichlar o'sha birinchi bosqichi bu Temurbeklar maktablarida, ikkinchi bosqichi bu o'sha oliy o'quv yurtlar, bilim yurtlarida, ya'ni kursantlar oliy o'quv yurtlar, bilim yurtlarida o'sha tarbiya mafkuraviy ishlarining tarbiyasini tubdan takomillashtirish maqsadida, tarbiyasini qurolli kuchlarda oshirish maqsadida o'zgartirdi. Undan keyin harbiy qismlar, serjantlar va ofitserlar bilan harbiy qismlarda tarbiya ahamiyati juda keng rivojlanib ketmoqda. Bunda o'sha bosqichma-bosqich axloqiy, ruhiy tayyorgarligi armiyamizda o'sha harbiy xizmatchilarimizning axloqiy va ruhiy tayyorgarligi. Axloqiy, ruhiy tayyorgarligi yaxshi bo'lgan harbiy xizmatchining, jangchining bu jangda birinchi o'rinda o'sha yutuq hisoblanadi. Şu yerde bir fikirde aytqım kelip oturuptu. Armiyani deydi, жетілістіріп жатырмыз deydi. Biz armiyaga qaligan formada eng so'nggi texnikalarni ta'minlab berishimiz mumkin deydi. Biroq ol жастарға, со әскерлікке келген жастарға біз ватанпарварлықты, ватанның не екендігін, ананың не екендігін, оған мысалға ватанның мұқаддеслігін түсіндірмей тұрып, оларға құрал бере алмаймыз деп жатырды да. Соның үшін айтады, со харби қысымдерде со мәнәуи, мәрифи tarbiyani jo'xarlatuv ham har haftaning bir kunin ma'naviy yuksalish vatanparvarlik kuni deb o'tkazsin deb aytibdi-da. Demak, buning negizinde de ulkan bir tarbiyalik ahamiyatlar yotibdi. Suhrab жаңа студиямызға келемін дегенше сәубетлескенімізде Самарқандлыман дедіңіз. Қарақалпақстанға келгеніңізге қанша уақыт болды? Қарақалпақстан Республикasiga kelganimga, mana xizmatni boshlaganimga 2017-yil kelgan bo'lsam, o'sha mudofaa ishlar bo'limidan xizmatni boshlab, mana hozirgi safarbarlik chaqiruv rezervida tarbiyaviy mafkuraviy ishlar bo'yicha o'rinbosari bo'lib ishlamoqdaman. Zot komandirining bu tarbiya mafkuravida o'sha 1 oylik Qaraqalpoq farzandlariga, Qaraqalpoq eldagi o'sha tarbiyalangan farzandlariga tarbiya va mafkurani armiyada, qurolli kuchlarda o'rni va tizimi qandayligi to'g'risida muntazam tarzda o'sha darsliklar olib borilmoqda. Bir o'sha safarbarlik chaqiruv rezervi xizmatchilariga biz nafaqat tarbiya va mafkuraviy, jangovar tayyorgarlik, jismoniy tayyorgarlik, taktik tayyorgarlikdan, otish mashg'ulotlaridan, harbiy tibbiyot fanlaridan o'sha mashg'ulotlar olib borilmoqda. Bu mashg'ulotlar biz o'sha bizga ishonib topshirilgan ekan, shu vazifani bilimimizni, salohiyatimizni keng tarzda yetkazishga majbur biz. Bizda shunday vazifalar berilganki, ushbu harbiy xizmatchilarimiz farzand 1 oylik o'sha muddatli xizmatini tugatgandan keyin unda vatanparvarlik tuyg'usi
juda keng fikrlar bilish kerak. U hatto o'sha qo'shni davlatlarga safarga ketadimi, xizmatga ketganda ham o'sha o'zining yurtini, ona vatanini, vatanparvarlik tuyg'usi hech qachon tark etmaslik maqsadida biz o'shalarga tarbiya mafkuradan dars beramiz, bilimlar oshiramiz, ular bilan fikrlar almashiladi. Albatta, vatan suyushlik ayligi бұл тек осы ай davomida davom etbestен, balkim бұл har bir shang'araqqa yereje kirib baradi, har bir shang'araqqa жаңа айтып o'tgan konsepsiyalarimiz kirib baradi deb o'ylaymiz. Mine 14 yanvar vatan qo'rg'auvchilar kuni yaqinlashmoqda. Eng dastlab sizlarni bayram menен шын жүректен qutluklaymiz. Marhamat, bayram tilaklaringizni birgalikda естеміз. Рахмет. Бұл байрам haqiqatdan ham bir үлкен халқылық байрамға айланды десек қателеспейміз. Себебі бұл байрамды халқымыз har жылы juda көтеріңкі рухта байрамланып жатырды. Соңғы уақытлары міне қарап тұрсақ, әскери парадлар болып жатырды. Жастарымыз juda bir белсенді қатынасып жатырды. Бұның өзі міне мемлекеттегі су әскери тарауға болған ытыбардың белгісі, һәм халқымыз еледе су байрамды бір байрамлауға асығатығылығының белгісі. Сондан кеп шығып айтпақшыман, har bir шаңырақта осы байрам құтлы болсын деймен. Har bir шаңырақта туылған мінеке азаматлар, перзентлер ватанның келешегі болып, су ватанды көз қарашығындай асырайтығын бір ватан сүйер перзентлер дүнияға келсін деймен. Байрамларыңыз бенен. 14 yanvar bu bayram nafaqat harbiy xizmatchilarning emas, balki barcha O'zbekiston fuqarolarining bayrami sanaladi. Ushbu bayram hammamizga omad, baxt olib kelsin. Bayram qutlug' bo'lsin hamma. Rahmat, mashaqqatli жұмыстарыңыздан sizlarga de табыстар тілейміз. Bayram qutlug' muborak bo'lsin. Mazmunli so'hbatingiz uchun sizga ko'p rahmat. Күндік қанымыз жер үшін, бұл ватан үшін қанша инсанлар өз жанын құрбан етпеді дейсіз. Олардың істеген ерліклері, қаһарманлықтары бүгінгі жастар үшін бар қолла үлгі мектебі болып қала береді. Әлбетте, Құрлиман осы жерде Өзбекстан халық шайыры Мұхаммед Юсуптың бұл қосық қатарлары ядымызға түседі. Сізге тыным қайда, сізге дем қайда? Сіз тойып ұйқылаған жалғыз түн қайда? Ел жұрт тынышлығын қорғаған мәртлер, ел мехрі сақласын сізді әр жайда. Сізді ұшыратаман тауда, далада, бәрхама қызметте сіз нөсерде қарда. Сізге тірек берсін, сізге күш берсін, ұлылар рухы қиын шағыларда. Әр күні от бенен келіп жүзбе-жүз. Үйден аман шығып аман қайтыңыз. Несибесі мол болсын, көксі тау болсын, шаңырағыңыз хам мәмлекетіңіз. Жоллар ашық болсын, жоллар ақ болсын. Бәхәр майсалары көк шырақ болсын. Міннетіне садық хей пидайлар, пәкілігіңіз сізге көз моншақ болсын. Сізге тыным қайда, сізге дем қайда? Сіз тойып ұйқылаған жалғыз түн қайда? Ел жұрт тынышлығын қорғаған мәртлер, ел мехрі сақласын сізді әр жайда. Жүдә тәсірлі һәм ажайып қосық қатарлар, көрсетуіміздің жұмақ ретінде оқылған қатарлар десек те болады. Жақынласып жатырған ватан қорғаушылар күні байрамы менен және бір мәртебе шын жүректен құттықтаймыз. Демек, Құрлиман, көрсетуімізге жұмақ жасаймыз. Жақсы тілеклер менен және эфирде көріскенше.